Жаңа жыл бұл мейрамы, бұл мұсылман мейрамы емес біріншіден. Жаңа жыл мейрамына дайындалу да дұрыс емес. Қазір барлығы біледі. Жаңа жыл мұсылманның мейрамы емес екенін бәрі адам біледі бұл. Астағфирулла, жаңа жылда қанша-қанша қыздар қыздығынан айырылады. Ол ақиқат. Қанша авария болады, бәріңіз білесіздер. Авариясы бар, төбелесі бар, қырылысы бар да. Бір айт мейрамында осы нәрсе болған ба? Бір айт мейрамда алқаштар бар ғой, алқаштарға инсап керек. Сол салюттен де неше адам соқыр болып жатыр. Неше адам қолы жанып кетіп жатыр да. Мұсылман адам пайда нәрсе. Күлу уашрабу уа ла иннаху ла юхиббул. Ішіңдер, жеңдер, исрап қылмаңдар, Алла исрап қылушыны жаман көреді деп жатыр да. Ал істеп жатқан адамдарға жүдә бір қопалдылық қылу керек емес. Себебі көш жүре-жүре түзеледі. Жайлап-жайлап түзеліп кетеді иншалла.